Баршаңызға сәлем. Сіздер Мульткино арнасындасыздар, және бүгін мен сіздерге нақты оқиғаларға негізделген фильмі туралы айтып беремін. Ойын «Жесір әйел» немесе «Қара жесір» деп аталады. 2017 жылдың 16 тамызында күндіз жас жұп жерасты автотұрағында мәйітке тап болады, және бұл туралы дереу детектив Ева Торосқа хабарлайды. Оқиға орнында 36 жастағы Артур Феррейраның мәйіті табылады. Сол жерде марқұмның жесірі медбике Махи Хисус пайда болады. Ол түнгі ауысымнан қайтып күйеуін үйде таппай, оған таңертеңнен бері хабарласа алмағандықтан осында келгенін айтады. Әдетте күйеуі осы жерде көлігін қоятын еді. Сот медициналық сарапшы 6 жарақаттың ас үй пышағымен физикалық күші мықты адам тарапынан салынғанын анықтайды. Оның үздіксіз біреумен телефонмен сөйлесіп жатқанына таңғалады. Махи кімді күдіктенетінін білмейтінін айтады, бірақ Артурдың басқа әріптестеріне ұнайтынын, және онымен бірге полиция бөлімшесіне келген Соня есімді қызбен сөйлескенін айтады. Алайда Сонямен әңгімелесу барысында Артурдың оған ұнамағаны, тіпті одан қорқатыны белгілі болады. Өйткені Махидің айтуынша, Артур үйдегі тиран және қызғаншақ болған. Артур болмаған кезде олар подругасымен бірге клубқа билеуге барған. Махи Даниэль есімді біреумен қарым-қатынас бастаған. Содан кейін Ева судьяға ерлі-зайыптылардың қоңырауларының геолокациясын алуға рұқсат сұрайды. Артурдың жерлеу рәсімі кезінде детективтің көмекшісі Бернардо Махидің өтірік айтқанын, өлтіру түні ол ауруханада жұмыс істемегенін хабарлайды. Кейін ол марқұмның достарының Артурды әлсіз адам ретінде сипаттағанын, және оның үйдегі тиран емес екенін айтады. Ева Махиге барады. Ол 2 ай бойы Даниэльмен кездесіп жүргенін, бұл үшін өте ұялатынын, және өлтіру түні де онымен бірге болғанын мойындайды. Сонымен қатар үйлену тойынан 1 ай бұрын Артур оны басқа ғашығы Андреспен ұстап алып, тойды өткізбеу керек болғанын, күйеуінің туыстары онымен араласқысы келмегенін айтады. Оған қоса, Бернардо ауруханада Махидің әріптесі Сэммен де қарым-қатынасы болғанын анықтайды. Содан кейін Бернардо судьяға Махидің 3 ғашығынан күдіктенетінін хабарлайды, және оның телефонына тыңдау құрылғысын орнатуға рұқсат сұрайды. 1 ай телефон әңгімелерін тыңдаудан кейін Махидің Сонямен түнгі өмірін жалғастырып, үшеуімен де байланыста екені анықталады. Соңғы ғашығы Даниэль олардың қарым-қатынасы басталғанда Махидің үйленгенін білмеген. Ева Махидің күйеуін өлтіруге тапсырыс бергеніне сенімді, және тек оның кімге тапсырыс бергенін анықтау керек деп ойлайды. Соны өздері Ева Махидің үнемі ер адамдардың назарымен бағынуын қажет ететінін, және діни отбасының талабы бойынша үйленгенін болжайды. Кейін ол көмекшілермен бірге басқа қылмыс орнына шақырылады. Онда Бернардо жасырынған өлтірушінің қолынан қаза табады. 2017 жылдың 8 қарашасында детективтің көмекшісі Туре Махидің Сальва есімді ер адаммен сөйлескенін кездестіреді. Ол Махидің оны марқұм күйеуімен байланыстыратынынан қорқады. Қара жесір Махи Хисустың мінезін түсіну үшін оның үйлену күніне оралу керек. Сол күні ол қонақтардың бірінің ажырасқаннан кейін мүлік бөлісі туралы әңгімесін естіген. Содан кейін Артурмен бірге қарапайым отбасы ретінде өмір сүре бастаған, бірақ Артур үнемдеуге тырысқандықтан, әйеліне түнгі клубтар мен мейрамханаларға баруға тыйым салған. Махи қарттар үйінде және ауруханада күтуші болып жұмыс істеген, бірақ оған өмірде жарқын сәттер жетіспеген. Сондықтан ол әріптесі Андреспен ашық флирт жасай бастаған және Сонямен түнгі клубтарға барған, ал күйеуі сапарда болған. Бірде осындай шығу кезінде Махи бұрынғы ғашығы Андрестің конгресске шақыру хабарламасын алады, және подругасына күйеуі үйдегі тиран, оны қызғанады деп айтып, үйге қайтатынын айтады. Шын мәнінде ол Андреспен кездесуге барады. Бірде немере ағасының туған күнінде Артур әйеліне досының өлімінен кейін оның жесірі сақтандыру ақшасын алғаны туралы әңгімелейді. Бұл Махиді қызықтырады. Махи тағы бір клубқа барып, сол жерде танысқан ер адаммен бірден жақын қарым-қатынасқа түседі, және таңертең ғана оның есімі Даниэль екенін біледі. Үйге қайтып келгенде, ол күйеуіне жұмыстан кейін Сонямен кездесіп, онымен таңға дейін бірге болғанын, өйткені Соня жігітімен ажырасқан үшін оған қолдау керек болғанын айтып өтірік айтады. Кезекті күндізгі ауысым алдында Даниэль Махиге ауруханаға келіп, оны кешке мейрамханаға апарады, және қымбат іш киім сыйлайды. Оны Махи қонақ үйдегі түндер үшін киеді. Бірақ ол күйеуіне тағы да жұмыста болдым деп өтірік айтады. Сол кезде Артур кездейсоқ оның смартфонынан Даниэльден келген хабарламаны көріп, онымен ұрсысып, ажырасуды талап етеді. Махи үйден қашып шығады, және ауруханадан Андресқа хабарлама жазып, Артурдың оған тағы да өмір сүруге мүмкіндік бермейтінін, сондықтан оны өлтіруді армандайтынын айтады. Содан кейін Махи өзін ғашық болған 40 жастағы әріптесі Сальва есімді медбратқа барады. Ол туралы тергеуге ештеңе белгісіз. Оған да Артурдың үйдегі тиран екенін айтып шағымданады.
Сальва өзінің үйленгеніне қарамастан сүйіктісінің күйеуінен құтылуға келіседі. Артур кезекті сапарда болғанда Махи Сальваны үйіне шақырып, онымен жақын қарым-қатынасқа түседі және күйеуінен қорқатынын айтып, оны өлтіруге көндіреді. Сальва келіседі, ал Махи оған күйеуінің автотұрақтағы орнын және куәгерлер болмайтын уақытты көрсетеді. Сальва досына жас сұлумен романы туралы мақтанып, оған мән бермейді. Баласының туған күнінде Махи оған қоңырау шалып, өлтіру күнін 16 тамызда хабарлайды. Сальваның берген кілтімен ол түнде гаражға кіріп, жасырынады, ал таңертең өлтіруді жүзеге асырып, киім мен пышақты қанды іздерден тазартады. Содан кейін Махиге тапсырманың орындалғанын хабарлайды. Сальва сыйақы алу үшін Махиге келгенде, ол алдымен жылап, истерика ұйымдастырып, жақындықтан бас тартады. Содан кейін біраз уақыт кездеспеуді ұсынады. Сақ болған Сальва оған байланыс үшін бөлек телефон береді. Ол кеткен соң Махи дереу Даниэльге бірге түн өткізуді ұсынады. 4 айдан кейін сенгіш Сальва сүйіктісінің неге оған бас тартып, жұмыс кестесінің тығыздығына сілтеме жасайтынын түсінбейді. Махи тергеу әлі жалғасып жатқанын еске салады. Сальва оның пәтеріне дос ретінде келіп жөндеуге көмектесуді ұсынады. Махидің жоқ кезінде пәтеріне кіріп, оның Сэм және Даниэльмен хат алмасуын кездейсоқ тауып алады. Онда Махи Даниэльмен Римге ұшып кететіні белгілі болады. Ашуланған Сальва Махиге таныс полицейге қоңырау шалып, тергеу барысы туралы білгенін айтып, Андрес пен Даниэль есімді екі күдікті туралы хабар бергенін өтірік айтады. Сонымен қатар Махидің Даниэльмен Римге демалуға кететінін айтады. Махи бәрін түсіндіремін деп кездесуге кафеге шақырады. Бұл туралы тыңдаудағы полицияға дереу белгілі болады. Ева мен оның командасы да сол жерге барады. Жолда Ева Сальваның белгісіз алдын ала төленген нөмірге үнемі қоңырау шалғанын біледі. Ол, бәлкім, любовницаға арналған болуы мүмкін. Детектив Сальваның суретін алады, және ол Махи сияқты сұлу әйел үшін тартымсыз болып көрінеді деп ойлайды. Ева судьяға Сальваның телефонын тыңдауға рұқсат сұрайды, және Артурдың ағасы Викторға өлтірушінің дерлік табылғанын меңзейді. Осы уақытта Махи жас ғашығымен жағалауға қарайтын пәтер таңдап, ипотеканың алғашқы жарнасының сомасын біледі және Артурмен бірге иеленген пәтерді сату мәселесін нақтылау үшін күйеуінің ата-анасына барады. Виктор полицияның оның ағасының өлтірушісін тапқанын айтады. Махи өзінен күдікті алып тастау үшін анасына күйеуін оған ғашық болған ауруханадағы медбраттың өлтіргенін айтады, бірақ әйел бұл істі қозғамауды ұсынады. Махи Сальваға қоңырау шалып, полиция өлтірушінің ізіне түскенін хабарлайды. Сальва оған бұған қатысы жоқ екенін, әйтпесе оны әлдеқашан сұрауға шақырар еді деп сабырлы түрде жауап береді, және Даниэльге орын беріп кететінін айтады, егер ол солай қаласа. Махи оны сүйетінін айтып, Сальвамен кафеге кездесуге шақырады. Полиция салфеткалардың арасына диктофон жасырып, екі бұрынғы ғашықтың Артурдың өлтірілуін талқылағанын жазады. Содан кейін Еваның бастығы оларды ұстауға рұқсат береді. Детектив Сальваны ауруханада ұстауға келгенде, ол мұны абсолютті сабырлықпен қабылдайды, ал Махи ұсталған кезде тыныш үрейге түседі. Тергеу кезінде Махи Сальваның күйеуін өз білмеуінше өлтіргенін, өйткені оның өзіне фанатикалық түрде ғашық болғанын қайталай береді. Сальва да Махиді ақтап, өлтіру идеясы өзіне тиесілі екенін, сүйіктісін үйдегі тиран күйеуінен қорғағысы келгенін айтады. Ева екеуіне де телефон тыңдауларының басып шығарылған жазбалары мен кафеге жазылған диктофон жазбаларын оқып, олардың өтірігін әшкерелейді. Сальваға Артурдың әйелін ешқашан ренжітпегенін және Махидің оны тек күйеуінен құтылу үшін және жас ғашығы Даниэльмен қалу үшін пайдаланғанын айтады. Детективке 40 жастағы медбратты аямайды, өйткені ол орта жастағы дағдарысты шешудің ең сәтсіз жолын таңдаған. Ұсталғаннан кейін біраз уақыт Махи мен Сальва бір-біріне махаббат хаттарын жазысады, бірақ Махи түрмедегі басқа тұтқындармен роман бастайды. Сальва мұны білгенде сотта өз айғақтарын өзгертіп, Артурға қарсы олардың сөз байласуы туралы айтады. Нәтижесінде олар 22 және 17 жылға бас бостандығынан айырылады. Сальва тергеумен ынтымақтасқаны үшін жеңілдетілген жаза алады, ал қара жесір Махи құрбан мен туыстығына байланысты мұндай мүмкіндіктен айырылады. Осылайша бұл оқиға аяқталады. Сіз бұл туралы не ойлайсыз? Фильм туралы пікірлеріңізбен бөлісуді күтемін, сонымен қатар лайк пен жазылымдарды күтемін, егер сізге біздің істеп жатқанымыз ұнаса. Бүгінгі күнге осымен барлығы, сіздер Мульткино арнасын тамашаладыңыздар. Жаңа кездескенше сау болыңыздар.